Халық кешірмейді. Теолог ғалым шеше туралы жаңсақ пікір айтқан имамды сынады. Әлеуметтік желілерде Қабылбек ұстаз деп танылған Қабылбек Әліпбайұлының шеше деген сөзіне өзінше анықтама берген видеолары тарап кетті. Ол балаға еңбегі сіңбеген адамды шеше деп атаған деп тұжырым жасайды. Қабылбек Әліпбайұлы ана деген сөз бен шеше деген сөзде айырмашылық бар екенін айтып, бұл сөздерге өзінше анықтама берген. Зере анамыз өте тақуа болған. Сондайды ана деп айтады. Ал шеше деген кім? Шеше деген тек бала тууды біледі. Баланы тастап кеткен, қарамаған, нянькаға беріп қойған, садикке беріп қойған, бір жерге беріп қойған адам. Балаға еңбегі сіңбеген адамды шеше деп атаған. Енді айтайын сіздерге. Қандай боғау сөздер бар? Шешеңнің пәленшесі деген боғау сөз бар. Ал ананың деген бар ма? Жоқ. Неге? Ол да абыройсыздықтың белгісі деген ол. Неге тілшісіне түсініктеме берген теолог ғалым Досай Кенжетай Әліпбайұлының пікірін құптамайтынын айтты. Имамды жұрт неге кешірмейді? Себебі ол мұсылманның сана түкпірінде лидер. Қанша жерден зайырлы болсақ та, мағсум иман концепциясы қайдан шықты? Осындай діндарлық психологиясынан. Сондықтан имам деген мәңгі емес. Уақыт талабына жауап бере алмады ма? Ауыстыру шарт дейді Досай Кенжетай. Кейінгі кезде әлеуметтік желілерде имамдар танымалдыққа ие бола бастады. Олардың желіде түрлі уағыздар да таралады. Оларға көпшілік блогер имам, тиктокер имам деген сияқты ат қоя бастады. Қабылбек Әліпбайұлы солардың бірі. Бүгінде Қабылбек ұстаз атымен Инстаграмда бірнеше аккаунт бар. Ал ресми парақшасында 77500 адам тіркелген. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ресми сайты Қабылбек Әліпбайұлы Жұмабековті белгілі ұстаз деген бір ауыз сөзбен таныстырыпты.